келесі тақырып түс туралы болсын, өткен түс туралы көп хабарласып жатыр, осы тақырыпта бір әңгіме айтып жіберсеңіз. Енді мына қазір енді түс деген өзі адамның өзінің мына жандағы ақпараты қой. Түс қаяқтан пайда болады? Түс сенің өзің жаның, тәніңдегі ақпараттар болады сен жинаған. Тамақпен кірген, иіспен кірген, басқамен кірген, әйтеу біреуге сынықтан басқаны жұқтырады, жұқтырған нәрселердің. Осылардың бәрі бейнелеп оқиға айналады. Біздің қандай мына жұмсақ жарықтан жаралдық қой. Мысалы, бүкіл әлем жарықтан басталды, жұмсақтан. Сол жұмсақтан ана қарама-қарсылықтан қатты айналды. Иә, материалдық не ғой. Ең сол материалдық ненің бәрін біз енді мысалы соны шөп болып шығып жатыр, рухани қуат болып жатыр, соны біз қорытып жатырмыз қайттан, ұнтап жатырмыз, оны сұйыққа айналдырып жатырмыз, енді соның ішінде ақпаратты алып жатырмыз. Сол ақпараттардың бәрі Алла тағаланың кезінде жаратқан кезде сол ақпараттар біздің барлық нәрседе тұр да, мінекей иіс болып тұр, не болып тұр, біз соны қорытамыз. Соның бәрін енді соны алып біз енді соны әруаққа айналдыруымыз керек. Міне, әруақ деген бір қуат. Яғни Алламен бізге қосылатын тек қана әруақ арқылы ғана қосыламыз да. Біздің бүкіл осы қорытқан істеген амалымыз, қуатымыз бәрі сол ақпаратқа айналады да. Міне. Ал ақпарат деген енді мысалы қандай болсын құрылғыны, мына осы тұрған мына өзінің анау программасы, жобасы болмаса жұмыс істемейді. Әруақ деген жобасы ғой. Сол әруақтық жоба өзінің жасалған өзінің жобасы, сол жоба кез келген адам қосылатын болса, сен сол бұрынғы өмір сүрген адамдардың ісін қайталап кетесің да. Енді қара, енді осы түс дегеніміздің өзі сол ақпараттарды көру, соған жалғану, бірақ оның әрқайсының деңгейі болады. Түс мына неден де келеді, мына перілік жүйеден келеді, ібілістен де келеді саған. Сондықтан ібілістің өзі қайта саған түс көру арқылы адастырды, түс көргізу арқылы. Сондықтан қазіргі кезде түс көргіштер бар. Түс көргіштер көп баға. Қайта-қайта хабарласып, мен оны білмеймін дейді. Деген біреу деген биттеп кеткен, біреу деген жаңа өрмелеп кеткен, өрмешілікті көбейіп кеткен, ит көрдім дейді, біреу зина жасап қойдым дейді. Қайда жоқты айтады? Енді дұрыс осылай көру керек та, бұның бәрі неге? Әр адамды әр түрлі бір амалдар, ақпараттар жиылып не қой. Енді оны антивирус дейді мына нелерді тазартатын. Ол неге? Бірақ жүйе ананы бір жарыққа қызмет ету. Сол сияқты енді бұл жердегі бүкіл біздің түсуіміз, көруіміз бәрінесі оның бәрі айналып келгенде неге байланады? Мына шариғатты меңгеру, адамдық меңгеру. Шариғатты меңгеру керек, ар-ұятты. Сосын барып мынау өзіміздің тарихымызды тазарту керек. Мінекей тарихат деген өзі тарихтағы мынау жақсыны алып жамандықтау, ескірген, тоздырған. Тарих деп тұрғанда адам тағдырын айтып тұрсың. Тағдыр ғой, біздің ол ата бабаның тағдырына мен жалғанымыз керек. Соны тазарту. Өзің өзің тағдырын. Иә, өзің тағдырын. Өзің тарихын тазарту. Соған жалғану керек. Біз тарихсыз, мысалы, жеті атамыз меңгермей, яғни жеті атаға жалғану ғой. Біз де тарихпыз ғой, иә. Иә, сол арқылы біз қуатанамыз енді. Сосын барып әрі қарай енді сүйте-сүйте әлемдік түрде әулерге жалғану керек. Бұның бәрі не? Осы тақуалықпен өмірі. Сондықтан мына түс шорудың да, түс көрудің де бірақ бағыт бар оның. Ол не? Құдайға деген де есік ашу, тылсымға. Яғни ақыретпен жүздесу. Соған алып келу керек. Соған алып келу үшін енді әркімнің жағдайына қарай әртүрлі түс беріледі. Бірақ оның жоруы бір уақытта. Жоруы деген қарап отырсаң, философ тұрады жоғын. Сен қандай түсті көре бермейді. Егер де жаман түс көрсең, яғни сенде денеңде жамандық бар, ана жамандықтан құтыл деген сөз. Жақсы түс көрсең, сен сол мынандай жақсы нәрсе алдында тұр, соны меңгеруге тырыс дегенде, міне екі ақ нәрседе тұр, міне оның айналып келгенде, осы біз адамдыққа жанымызды көбейту, ар-ұяттылы болу, әулиелікке жету яғни. Негізі қазақ түс көруші. Иә, түс көргіш, өйткені бәрінде біз әулиелік белгі тұр ғой. Сондықтан енді не істейміз біз? Мына Абылай хан атамыз енді сол әр түстің өзінің соның бекітуші, өзіне тұрған рухани биік жаңағы тұлғалар, жаңағы нелер болу керек. Яғни әулиелігіне жеткен. Мысалы имамдар сондай дәрежеде болу керек. Мен көп жағдайда бір еркек хабарласады, мен түс көріп едім деп. Тоқта дедім мен енді. Көшеде тұрмын ғой. Бұл біріншіден сен түсіңді айтты, мына ұрланып деп. Неге дейді? Сенің қасыңда тыңдаушы бар, менің қасымда да тыңдаушы бар. Лас жүр ғой енді. Сен телефонмен айтпа. Өйткені оны естіп тұр. Сен енді маған ана WhatsApp-қа жаз дедім. Сосын тағы дедім, мынаны ескер деп. Енді мен аялдама тұрдым. Мынаны ескер. Абылай хан атамыз бір неге батырына, қай батыр енді атын қазір, бір батыр айтқан, сен жекпе жекке шығасың деген де жоңғарын. Ол енді ол жас өткен ірі екен. Анау қорқып бұны алыпты. Жоқ, енді хан айтқаннан кейін болды ғой. Сөйтсе түс көріпті. Түс көрсе жоңғар бұны жығып алып бауыздайын деп отыр екен.
Соған қорқып таңертең алайхана жетіп тоқта депті да. Мен түс көрдім деген екен тоқта депті. Мен анау ақ боз атымды тұлпарымды шалыңдар құрбандыққа деп. Құрбандық шалған, құрбандық шалып бәрін Құран оқып болғаннан кейін, ал енді түсіңді айт деген де, түсін айтқан ғой, осында осында мен жоңғардан жеңіп қалдым, мен бауыздайын деп жатыр екен. Маған болмайды екен жекпеген. Жоқ деп, керісінше сен шығасың, сен жеңеді екенсің депті. Сөйтіп шынымен жекпе-жекке шыққан кезде бұл жеңетті, ана бауыздайын деп жатқан жоңғар айтады дейді, тоқтай тұр деп. Бұл түсті мен де көріп едім. Мен жеңіп едім. Бірақ керісінше болып тұр, сен түс жорушы мықты екен деп. Бұл жерде қайда? Мынау түс жорушы адамда пәтуәлі болу керек, ол сондай жерді, сондай адамға жорту керек. Сосын сонан кейін қазір түс көрушілердің мына көп қателігі. Мен атында айтпай тақылып жатады да, алдында бұл кім екенін белгісіз. Оның мендерге не білдіреді? Не білдіретінін, оның бұл ол күйеуде ме, күйеуде емес пе, ажыраспаған ба, қандай, оның сенің қандай тарихынан қалған жоқ. Бір түс көретсе, мына жауап беріңші дейді. Ең оны ең соң мына шариғатқа тазалық қарай бұратын болсам, ана ренжіп қалады өз көңілінен алмаса. Әр түсті сен жақсы сосын, мен жаңағы жеткен сен жақсы түс көр. Жаман түс көр, сен соны садақамен бекіт. Мен жаман түс көрдің, сенде бір жамандық болған екен. Жамандықты көріп жатсың, сен алда Алла тағала жалбарынып садақа берді, Құран оқып, мына құрбандық шалдың білді, сөйтіп Алла тағаланы сұрай, Алла тағала мына осы қасиетті, осы әулиенбелердің құрметіне мына жамандықты неден кетіріп жіберді. Я болмаса, мейлі мен мына осы қазір не қора ашып қойдық қой, қораға 500 теңгені сал да, сөйтіп өзің тірікте. Я болмаса, жаңағы 21,000 құрбандық не қылды, бізге қатым Құран шығарды. Оны бекіт. Екінші жақсы түс көрдің. Оны қонатта кетеді, ой болды, Алла тағала маған бір керемет нәрсе берейін деп жатыр екен, тұлпар мінгізейін деп жатыр екен, маған не істеп төгіп жатыр екен дейді да, оны ұмытып кетеді, түстен қорғасын, оны бекіту керек. Сосын не істеу керек, оны тек бекітін садақа. Осы жағынан қазір міне осы мына біздің масхабымыз осы жағынан үлкен қарама қарсы жұмыс істеді да, кәдімгі ол өй түс деген ол деген түлкінің бұғы түкіріп тастайса, ана көрсең соған қуана сал, ешкімге айтпа деді да, осы ана түсті жоғалтып алды. Көбісі соққа жақсы түс көреді, бірақ жоғалтып алады. Осындай садақымен бекітіп отыру керек. Мейлі ол кімге бер, кімге. Сосын енді барлық жерлерде, барлық осы мекендерде, ауылдарда соның мына тірі әуелдерді дайындау керек те, түсті, сенің түсіңді. Мысалы, менің маңымда жүргенін жақсы түс көрсін. Оны соны орындаттыруға мен тұрсам, соны амалын, мынаны саған түс көрмен көрсетті ғой, сен мына амалыңды орындасай деп. Жаман түс көрсе, соны қалайды соны жоюға. Мен соны аман жазадам. Мысалы, кейбіреулер болды, осындай жағдайға түседі, жаман түсіп, оны дереу Құраннан сұратамыз, сенде бірдеме болып тұр, өзің тәніңде бірдеме бар. Соны ақпаратқа жалғанып тұрған деп, соны қамшымен тазартамыз, не қыламыз, ана жамандыққа айналып кетеді. Бірақ оны пенде ғой енді, ол мына тазартқаннан болды демейді, оны ұмытып кетеді да, жамандық болмағаннан. Біз көп жағдайда осындай, сондықтан бұның енді айта берсе амал көп. Негізі түс көру тақырыпта қорытынды сөз айтып түс көруді жалпы түс көру тақырыбында келетін болса, бұның қазір түс көруден қорықпау керек, түс көргенге қуану керек. Мейлі жаман түс көрсе, ол сенің жаныңнан хабар беріп жатыр. Жан болмаса түс болмайды, түс көрмеуден қорқу керек та. Кім түс көрмейтін болса, мейлі түс көрмейтін болса, онан қорқу керек. Әйел, әсіресе әйел адамдарға түс көргені, ол енді түс көргіштігі осы жанынан хабар. Бірақ енді ол түс көргіш әйелдер көбісі пирге айналып кеткен. Кәназ мына пәленшені Айболатты көрдім, маған түсімде көрсетті, ол мына зина жасап жүр екен, ол не қылды екен деп, сені мына бір ескі бір қылмыстан көрсетеді да, мен білемін дейді. Ол осының бәрі деген пирден. Әруақтар ешқашанда адамды араздасу үшін саған түс көрсетпейді. Әруақтар сені мына шариғатқа қайшы нәрселерді біреудің күнәсіне ортақ болсын соны білу үшін түс көрсетпейді. Осының бәрі өтірік мінекей. Бұның бәрі әбілістен мінекей. Мына әруақтардан көрсететін түспенен мына жындар мен перілер әлемінен келетін түстің екеуін ажырата білу керек. Жындар мен періден келетін әлемнен түскен оны түс көрмеймін деп оны ажыратып та болмайды. Ажыратсаң тіптен бәлеге қаласың да. Онан сен басқа жағына айналып келіп сені соғады. Сондықтан оны қайта алдап отырып тәрбиелеу керек. Алдап отырып соны ақылға көндіру керек. Бұзық баланы сен бұзық, сен енді адам болмайсың деп біз оны біз жаңағы я өлтіріп тастап, я оны қамтып тастаған не болады? Ол бұзық баланы тәрбиелеу керек. Міне сол сияқты сенің түсіңде де бұзықтық болады, сенің түсіңде періштелік болады мінекей. Осыны періштелікті біз бекітіп отыруымыз керек, оны сол түсті қорғап отыруымыз керек періштелігімізді. Екінші міне енді бұзықтығымыз болады. Ол тоғыз тұрғы жүйеден келеді. Сол бұзықтығымызды біз енді соны қалайда соны жеңіп тәрбиелеуге тырысу керек. Бұны қазір осы мамыр айынан бастап әрбір қазақтың баласына артынан әруақ ереленді.
жалғанады. Аруақ еру деген түс көреді, яғни тылсымменен байлана бастайды. Енді түптен жұрт миыңдаштатын болады енді түс көру. Сондықтан бұған да қазір мұны, болған енді мынау осы текті азаматтар, осы халықты ел билепті саясат түзейм дегенше, жалпы халықты осы өзіміз ілімді білімге тағып алыппен халықты осы қаза тазарту, сол жағына шыққанымыз дұрыс та, ең дұрыс. Қалғанына Құдай өзі реттейді.